Армысыздар, ардақты ағайын, тікелей эфирде заңға сүйін бағдарламасы. Бүгінгі хабарымыздың басты тақырыбы Қаратөбе ауданы прокуратурасының жыл қорытындысы туралы болмақ. Хабарға Қаратөбе ауданының прокуроры Алмас Төрекелдіұлы Таспеков қатысып отыр. Тікелей эфир барысында сұрақтарыңыз болса 28-58-69 телефонына, не алмаса 8700-028-58-69 WhatsApp желісіне сұрақтарыңыз жіберулеріңізге болады. Алмас Төрекелдіұлы, студиямызға қош келдіңіз. Енді санаулы күндерден соң, яғни бір аптадан кейін осы жылды қорытындылайын деп отырмыз. Жаңа жылға қадам басқалы отырмыз. Қаратөбе ауданы прокуратурасы жыл ішінде қандай жұмыстар атқарды, қандай жетістіктерге қол жеткіздіңіздер? Жыл қорытындысы бойынша әңгімелей отырсаңыз. Қайырлы кеш. Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер. Иә, әрине. Санаулы күндерден кейін келесі 24-ші жылға аяқ басамыз. Осы орайда енді биылғы жұмысымыздың қорытындыларын шығарып, есебімізді шығарып дегендей, сонымен бірге біздің қызметімізге басшыларымыз баға береді. Соған қоса келесі жылға мақсат бағдарымыз айқындап береді. Енді өз қызметімізге келетін болсақ, прокуратураның бас бағыттарын болу, бір азаматтардың конституциялық құқықтарын сақталуын қамтамасыз ету, мемлекет пен қоғам мүддесі қорғау және қылмыстық процестегі заңдылықты қамту. Бірқатар бұл бағыттарды атқарған жұмыстарымыз да бар, нәтижелерімізде қуантарлық деп айтуға болады. Енді жыл ішінде жасалған жұмыстарыңыз көп қой. Сараптап айтсаңыз, әрқайсының ара жығына жыратып айтсаңыз, жалпы қандай көптеген жұмыстар нәтижесін беріп отыр. Кейде бір кедергілер болады, жаңағы оның шығу жолдарын бірлесіп іздеп, соған басымдық береміз ғой. Жыл ішіндегі атқарылған жұмыстарға кішкене ажыратып айтсаңыз. Енді ауданымызда қылмыстық жағдай мен жаңа қоғамдық саяси жағдай біркелкі тұрақты деп айтуымызға болады. Себебі өткен жылы 30 қылмыс орын алған болатын. Енді биыл азынша төмендеу байқалады. Бірақ біздің міндет оны барынша азайту. Оның ішінде мына халықтың жалпы тұрғындардың көңіл күйіне, әлеуметтік жағдайына әсер ететін қылмыстарды азайту. Қоғамдық орындағы қылмыстар, жаңа ауырлық қылмыстар дегенде енді ауылдық ағайынның кіріс көзі ол мал бағым, мал шаруашылығы. Осындай қылмыстарды азайту және бүкіл облыс және облыспен емес, тек қана облыс емес, тіпті республикаға бойынша бұл біздің басты проблемамызға, бас ауруымызға айналған қылмыс, бұл алаяқтық қылмыс. Өткен жылдарда алаяқтық қылмыстың өсімі байқалды бізде. Соған байланысты біздер биыл бірқатар жұмыстарды атқардық. Халықтың арасында еңбек ұжымдарымен тікелей байланысу арқылы жаңағы кездесулер ұйымдастырдық, көрсеттік, алаяқты қалай жасалуы мүмкін. Соның арқасында енді алаяқтықты 10-нан 6-ға дейін төмендеуіне қол жеткіздік. Дегенмен енді мына ақпараттық технологиялардың қарыштап дамыған заманда, өркениеттің дамыған заманда алаяқтардың түрлерін күнделікті жаңартып, түрлі айла тәсілдерін асырып отырады. Өкінішке орай болып жатыр сонда жағдайлар. Алданғандар көп пе жалпы ауданда? Алданғандар көп. Жасанды интеллекті қолданып та қазіргі кезде алаяқтың түрі шыққан. Сол енді 6 факт орын алған бізде. Ол бойынша тиісті шешімдерді қабылдадық. Кейбір адамдар жаңағы, кейбір алаяқтар жәбірленушілерге келтірілген шығынды қайтарып беріп жатты, кешірім беріп, болмаса жаңа сотқа, соттың жазасын алып жатқандар да бар. Дегенмен бұл кішкене болса да бір нәтиже деп айтуға болады. Алаяқтар қайдан, алыстан ба, әлде жақыннан болып отырған алаяқтар ма? Оның енді түрі көп. Жақындағы алаяқтықты енді оны ауыздықта оңайға соғады. Адамдармен қарым қатынас, тікелей қарым қатынас, адамдардың байланысы арқылы болған алаяқтықты ашуға болады. Яғни ал қашықтықтан жасаған онлайн интернет мошенничество дейді, интернет алаяқтықты. Ол енді шетелде отырып жасалатын алаяқтар, басқа қалаларда отырып жасалатын, банктік карточкаларды пайдаланып, банктік операцияларды жүзеге асыру арқылы жасалатын алаяқтықтар. Оларды енді көп жағдайда анықтау мүмкін болмай жатады.
себебі жаңағы ол артында бір үлкен жүйе деп айтуға болады. Себебі хабарласатын алаяқ жәбірленушіге хабарласатын алаяқ бір бөлек, ақшаны аударатын адам басқа адамның атына, одан кейін ақшаны ұйымдасқан қылмыстың түрі ғой бұл да. Банктен жаңа ақшаны шешіп алатын үшінші тұлға, оның ар жағында ол басқа адамға баруы мүмкін. Осы жерден де Алмас Төрегелді өзіңіз қалай ойлайсыз? Осы алаяқтықтар біздің жаңағы барлық құжаттарымыздың енді базада тұрған барлық мәліметтерімізді қайдан алуы, қалай алуы мүмкін? Неліктен осындай жағдайға душар болып отырмыз? Жалпы өзіңіз айтқандай, бұл біздің өңірде емес қой, жалпы республикада күн сайын алданып жатқан азаматтар ғой. Енді бұл жерде мен ол қылмыс ашылып жаңағы бір нәтижесін көріп белгілі бір тәжірибе қалыптасқан болса, мен нақты айта алар едім. Бірақ біздің тәжірибемізде қалыптасқан бұл мынандай жағдай: сіздің жаңағы ұялы телефоныңызға хабарласады, WhatsApp желісі арқылы хабарласуы мүмкін, сіздің атыңыздағы счетыңызды біреу бұғаттайын деп жатыр, немесе сіз счетыңызды ауыстыруға, счетыңыздағы телефоныңызды ауыстыруға, карточкаңыздың жаңағы пин кодын ауыстыруға тапсырыс бердіңіз ба, берген жоқсыз ба деп диалогты бастайды да. Диалогты бастайды да, жоқ, мен берген жоқпын деген кезде, онда сізге жаңағы бұзып кіргісі келген сіздің счетыңызға, сондықтан сіз бізге жеке мәліметтеріңізді беріңіз, біз қазір бұғаттаймыз, біз банктің қызметкеріміз, қауіпсіздік қызметкеріміз деген кезде жаңағы аңғал жәбірленушілер көп жағдайда өзінің мәліметтерін өзі беріп айтып қояды. Енді осы жерде көбіне жаңа сіз айтып отырғандай, сол алаяқтардың өзінің дені жаңа сіз айттың жасанды интеллектілерді пайдаланып жатыр дейсіз ғой. Тіпті кейде туыма туысқандардың дауыстарын ұрлау фактілері де қазір бар екен. Соны келтіріп дәл солай сенімге кіру мәселелері туындап отыр қазір. Енді осы жерде бір айтатынымыз, жалпы көбіне алаяқтар шетелден, немесе алыс жақын шет мемлекеттен, немесе басқа облыстардың орталығынан, сол жердің басқа аудандарынан болып жататыны белгілі жайт. Осы қылмысты, алаяқтардың қылмысын ашу, жаңа құқық қорғау органдарының қызметкерлерінің айтуынша, тіпті министрліктегі өкілдердің айтуынша өте қиын дейді. Шынтуайтына келгенде, бұл жерде бір кәсіби мамандармен байланысы бар ма деген кейде осындай күмән туғызады. Әрине, ондай күмән туғызады. Сонда енді мына жасалған қылмыстың сипатына келген кезде, анализ жасап талдап қараған кезде, әрбір адам құқық қорғау органдары да, немесе жаңа қарапайым азаматта осындай тұжырымға келеді. Себебі ашу өте қиын, және біздер, мына сізге айтып кетейін, осы мына халықпен тығыз байланыста болып түсіндіру жұмыстарын жүргізудің арқасында қазір маған тікелей звондайтын болды, тікелей хабарласады. Мен прокуратурасының фейсбуктағы парақшасында және инстаграмдағы парақшасында менің жеке нөмірім тұр, соған хабарласады: сіз осындай азаматсыз ба, я осындайсыз ба, аудан прокурорсыз ба? Мен осындай ауылдан хабарласып тұрмын, мәселен жаңа Егіндікөл ауылынан хабарласып тұрмын, сізді өткенде кездескенде маған бізге түсіндіріп едіңіз, ешкімге алданбаңдар деп. Сіз енді осындай кісі маған хабарласып осылай деп әңгіме айтып жатыр, жаңағы мәліметтер сұрап жатыр, немесе сіздің атыңызға кредит оформить етейін деп, жаңағы кредит рәсімдейін деп жатыр. Ал осы алаяқ па, алаяқ болуы мүмкін ба деген сияқты, номері қандай, номері осындай осындай, мысалы үшін Қазақстан номері емес белгілі ғой, мысалы үшін +7 41 номерлер айқын көрініп тұрады. Шетелдің номері екенін көрініп тұрады, осындай номер деп маған тікелей хабарласады. Сосын мен айтамын, ондай номерлерді алмаңыз мүлдем, жауап бермеңіз, жауап беріп қалған жағдайдың өзінде де қазақша сөйлеңіз. Себебі ар жақтағы ол шетелден хабарласқан адам болса, ол міндетті түрде ол мемлекет тілді білмейді деген сөз. Сол кезде сіз қазақша жауап берсеңіз, кім екен бұл, сіз кім боласыз, мен сізді танымадым деген сияқты жауап берсеңіз, сөйлессеңіз, ол сіздің жаңа диалогыңыз болмай қалады, сөйтіп сіз өзіңізді қорғап қаласыз деген сияқты өз мақал кеңестерімді айтып жүрмін. Осылай біздер жаңа халықтың, былайша айтқанда, қылмыстан қорғап қалуға септігімізді тигізіп жатырмыз деп айтуға болады. Яғни алдын алу жүргізілген жұмыстардың нәтижесі дейсіз. Сол 10-нан 6-ға дейін деп отырғаным осы. Сонымен бірге енді ауыр қылмыстар 50%-ға азайды, ұрлық қылмыстары 20%-ға дейін төмендеді. Дегенмен енді ұрлық қылмыстардың ішінде қазір бөлек атап өтетініміз бұл мал ұрлығы қылмыстары. Мал ұрлығы қылмысы өкінішке орай бізде биыл 7 дерек тіркелді, былтыр 3 болатын. Енді оның бәрі жергілікті жерде жасалып отырған қылмыстар ма, көршілес аудандардың, көршілес облыстардың жаңағы барымташылары ма? Біздер енді оңтүстігімізде Атырау мен шығысымызда Ақтөбе облысымен шектесеміз, сосын жаңағы өзіміздің шыңғырлаулық және сырымдық ағайындармен шектесеміз шекарамызбен. Ондай да жағдайлар болады. Енді
Биыл өткен бір сұхбатымда айтқан болатынмын. Теректі, Қаратөбе, Сырым аудандарының аумағында осы 10 эпизодты қылмыс жасаған, яғни мал ұрлығын жасаған қылмыстық топ ұстағанбыз көктемде. 13 наурызда ұстап қамалған болатын. Соның бірнеше томдық іс болды, бірнеше эпизод болды. Қылмыстық топ енді өзіңіз түсінесіз, кейбір күрделіліктер де болды, ол іс бойынша Бөрлі аудандық сотында қаралды. Күні кеше осы өткен аптада үкім шықты. Төрт тұлғаға. Осы 10 эпизод бойынша жасағандарға ма? 4-тен 6-ға дейін, 6 жылға дейінгі мерзімге бас бостығынан айыру жазасы тағайындалды. Енді ол әрине жаңағы мал бағып отырған ағайынға өте әсер ететін мәселе ғой, әлеуметтік тұрғыдан әсер ететін мәселе. Бірақ ұрланған мал Сырым ауданының Бұлдырт ауылының тұрғындары. Жәбірленушілер де сол ауылдыкі. Ұрлағандар да сол ауылдыкі. Бірақ оның малдың жаңағы сиыр жылқыларының жайылған территориясы Қарайтөбеден ауданының территориясына өтіп кеткен малдар. Енді осының өзі айғақ, бізге айғақ қой, нақты айғақ қой, айтып тұрғандай, халық енді өзінің малдарын өзі қарау керек. Енді 70-80 километр жерге басқа ауданның территориясында біздің ауданның территориясында. Яғни қаралмаған мал болып есептеледі ғой. Иә. Сондай қашықтыққа жайылғанына қарағанда. Сондықтан біздің ауданның полиция органдары оны тергеуін біздер жүргіздік. Яғни ол біздің ауданда жасалған қылмыс сияқты болып тіркеліп тұр. Енді келген шығын 8 миллион 600 мың теңге шығын келген екен жаңағы қылмыстың нәтижесінде. Енді ойлап қарасаң 8 миллион 600 мың теңге деген ол енді орасан зор. Ауылдықтар үшін көп қаржы, қарапайым малмен күнелтіс жасап отырғандарға. 11 адамның, 10 адамның мүлкі, 10 адамның тағдыры, 10 адамның әлеуметтік жағдайы деген мәселе ғой бұл жерде. Сол өз малдарын қарамаған үшін де әкімшілік жауапкершілік көзделген. Осы жерде ескерткім келеді, өткенде де ескерткім, тағы да ескертіп айтып кетейін. Себебі қаралмайды көп жағдайда. Сосын жаңағы жол көлік оқиғасына себепші болып жатады. Осындай мәселе. Енді ол 8 миллион 600 мың теңгені ол сотталушылар қайтару үшін қанша уақыт керек? Сондықтан ондай яғни шығындар өзінің уақытында өтелмейді. Әрине, уақытында өтелмейді. Ол жаңағы аз ғана мөлшерде әрбір ай сайын өтеп отыруы мүмкін. Сондай мәселе. Сондықтан енді 7 фактіге өсіп отырған мал ұрлығы көп жағдайда келеді, өз бетінше іздейді. Малдың иелері таба алмайды, қашан жоғалып кеткенін де білмейді. Бір апта бұрын бар еді санағанда, үш ай бұрын бар еді деп сосын өздері сосын іздеп таба алмайды. Ол арада уақыт өткізіп алғаннан кейін келіп полицияға айтып жатады. Ол кезде кеш болып жатады енді әрине. Жаңа бір сөзіңіз айттыңыз ғой, аса ауыр қылмыстың түрлері бар деп. Жалпы бұл қандай қылмыстар көбіне? Жоқ, аса ауыр қылмыстар бізде болған жоқ. Ауыр қылмыстар. Ауыр қылмыстар енді жаңағы мал ұрлығы ауыр қылмыс. Сосын жаңа алаяқтық қылмыстарда ауыр қылмыстар. Бұл да ауыр қылмыстарға жатады. Әрине ол енді қылмыстың жаңағы жасалған келтірген шығынына байланысты ауыр қылмыс, аса ауыр қылмыс болуы мүмкін. Жеңіл немесе ауырлығы орташа қылмыс болуы мүмкін. Ол жаңағы жәбірленушіге келген шығынға байланысты, шығын мөлшеріне байланысты болады. Бұл тұрғанмен ауданда аса ауыр қылмыстар тіркелген жоқ. Бұл енді жақсы көрсеткіш деп айтуға болады ғой. Енді құттарыған кие қонған Қаратөбе деп жаңағы күні кеше ана 95 жылдығын тойлап үлкен жаңа іс-шаралар өтіп жатырған аудан ғой. Енді жаңа бас сөз басында өзіңіз айтып жатырсыз, азаматтардың құқықтарын қорғау ең басты міндетіміз деп. Бұл бағыттағы жұмыс қалай, жалпы қандай құқықтар азаматтардың қорғалып жатыр көбіне? Енді бізде әрине жаңа өзіңіз айтқандай құттар кие қонған Қаратөбе деп біз Қаратөбенің халқы өзінің кішігірім жаңағы кәсібін бизнеске айналдырып тыныш жаңа мамыражай өмір сүріп жатқан халық қой. Биыл өздеріңізге белгілі республика аумағында 45 әкім сайланған болса, оның облыста үшеуі болса, оның біреуі бізде Қаратөбе ауданында. Биылғы жылы осы азаматтардың конституциялық құқықтарының бірден бір көрінісі ол азаматтардың сайлау құқығы. Бізде сол сайлау құқығы болды. Азаматтар өз ауданның әкімін өз адам тұрғындар сайлады. Сайлаушылардың қатысу процесі жалпы қалай? Иә, біздер енді белсенділігі. Прокуратура сайлауға дейінгі сайлау алды және сайлау күнгі процестерді сайлаудың заңдылығын қадағалаймыз. Өзінің функциямыз заң бойынша біздер сол күні жұмыс күні болып есептеледі. Оны қадағалап отырдық. Қандай да бір сайлау саласы бойынша бір заң бұзушылық анықталған жоқ. Арыз шағымдар да түскен жоқ. Енді байқаушылар болды,
тәуелсіз байқаушылары болды. Сондықтан азаматтардың сайлау құқығы бұзылып деген ондай фактілер тіркелген жоқ. Дегенмен азаматтардың осы аудан тұрғындарының 600-ден астам адамның құқығын қорғадық. Қандай құқықтар нақтылайсаңыз? Оны айтатын болсақ, ол ең маңызды еңбек құқығы. Еңбек құқығы деген кезде ең алдымен... Еңбек даулары ма, әлде жекелеген адамдардың? Еңбек даулары емес. Еңбек құқығы дегеніміз, бірден көз алдымызға елестейтіні бұл жалақының уақытылы алынуы. Бұл әрбір адам... Жұмыс беруші мен жұмыскердің арасында келісімшарттардың болмауы. Сондай жағдай, енді ауданда бізде... аудан тұрғындарын ауыз сумен қамтып отқан бір ғана мекемеміз бар. Коммуналды шаруашылық кәсіпорын өткен жылы, яғни 22 жылдың аяғы мен 23 жылдың басында 3-4 ай бойы 30-ға жуық қызметкер айлығын алмай келген. Оған себеп жаңағы субсидияны бөлінеді, сол субсидияны дұрыс алмай келген. Нәтижесінде айлығын кешіктіріп алған. Соны біздер енді мониторинг жасау барысында анықтадық, шара қолдандық. Аудан бойынша тек осы бірақ мекеме ме жаңа еңбекақысын азаматтардың уақытында бермей отырған? Иә, сол бірақ мекеме. Енді түсіндіріп кетейін, бұл жерде кәсіпорын жаңағы тұрғындарға, біздерге тұрғындарға ауыз су сатады. Сол үшін халық ақша төлейді. Бірақ оны жаңағы... басқа да шығындарға? Басқа да шығындарға дегенде ақша төлей... арзандатылған қақпен сатады. Арзандатылған қақпен сатады, бірақ сол суды сатуға шығын кетеді ол. Жұмысшылардың шығыны бар, ресурстар бар, солардың барлығын ол түскен пайда, халықтан түскен пайда. Өтемейді, жаппайды. Мемлекеттен бөлінетін субсидия алады. Субсидия алғаннан кейін халыққа жаңа өздерінің қызметкерлерін сол субсидияны түскен ақшаны еңбекақы ретінде төлейді. Бұл жерде жаңа субсидияға есептер тапсыру керек өкілетті органға. Сол есептер дұрыс тапсырмағаннан, кешіктіріп тапсырылғаннан кейін сәйкесінше ол да жаңағы еңбек берешегіне алып келген. Уақытында төлемей қалды. Соны енді прокуратура араласқаннан кейін осы ақшасын төлеп жүрді, еңбек ақысын. Бірақ дегенмен әр ай сайын бір айға кешіктіріп төлеп жүрді. Себебі жаңағы өздерінің есептері дұрыс болмай қалып, бір айға кешіктіріп төлеп жүрді. Соның ең соңғысы осы шілде айында, біздер шілде айынан бастап айма-ай уақытылы төлеуге қол жеткіздік. Барлық жұмысшылардың арасында алдындағы барлық берешектерін өндіріп, сонымен проблема толық шешілді. Мекеме басшысына айыппұл салынды, жаңа еңбек заңнамасын бұзған үшін. Сосын мына бұл проблеманы түпкілікті шешу керек болды. Қалай шешеміз? Мемлекеттен бөлінетін субсидияның кешеуілдеуіне не себеп екен? Бөлінетін субсидияның кешеуілдеуіне себеп есепті кеш тапсыру. Уақытында тапсырмау. Нәтижесінде осындай. Нәтижесінде есепті жай тапсырады, субсидия жай түседі, сәйкесінше еңбек ақыны кешіктіріп алады деген сөз. Содан осы проблеманы шешу керек болғаннан кейін енді түпкілікті қайта-қайта ол жаңағы еңбек ақысын кешіктіріп ала беру мүмкін емес, дұрыс емес жағдай. Сондықтан осы мына акиматпен, әкімдікпен бірлесе отырып, біздер не істейміз деген кезде бұл мекеменің басқа да жаңа қызмет түрлерін, тұрмыстық қызметті көрсетуге, қызмет аясын кеңейту керек болады. Ол үшін жаңа өзінің жарғысына өзгеріс енгізіп, әділет органдарын тіркеу керек. Яғни бұрын тек қана ауыз сумен қамтып отырған мекеме қазір өзге де шараларды қабылдай алатын болды. Яғни құдықтарын қазып беру, өзге де қызмет түрлерін көрсете алады. Тұрмыстық қалдықтарды шығару деген сияқты халыққа қызмет көрсету арқылы жолдарды күтіп ұстау, жолдарды жөндеу, жаңағы жеңіл жөндеулерін жаңа жүргізу арқылы. Яғни ол кәсіпорынның кәсіп қызмет көрсету аясы кеңіді. Кірістер көбейеді. Біртіндеп жаңа кәсіпорын аяқтан тұрып, жаңағыдай дамуға қол жеткізіп жатыр қазіргі кезде. Біртіндеп жаңағы кірісі ұлғаяды деген сөз ғой. Бұл енді еңбек құқығына байланысты бір мысал, басқа да енді мысалдарымыз бар еңбек құқығына байланысты. Еңбек заңнамасы туралы басқа да заңсыздықтар орын алды ма жаңағы? Оның жою деректері тек осы ма жаңағы? Еңбек заңнамасына байланысты жоқ, бар бізде азаматты қызметшілерді қызметке қабылдау кезінде конкурс арқылы өту керек. Ол конкурс өткізудің өзінің тиісті талаптары бар, ережелері бар. Соған байланысты ережені жаңа бұзақ отырып өткізілген конкурстар бар. Оған прокуратура араласып, наразылық білдіріп жаңа заңсыз актілерге, олардың күшін жойып, қайтадан конкурс өткізіп,
дұрыс жаңағы ережеге сәйкес конкурс өткізіліп, бұдан бұрын конкурстан өте алмай қалған тұлға қайтадан жұмысқа тұруға мүмкіндік алды. Сөйтіп біздер оның еңбек құқықтарын қорғадық. Енді көп жағдайда жаңағы сол мамандардың конкурстық комиссияның мүшелерінің комиссия құрамының заңды талаптарын білмеуінен орын алып осында еңбек құқықтарын қорғағандарымыз болды. Сонымен бірге осы биыл айтып өтсем 500-ден астам мектеп оқушысының жаңағы құқығын қорғадық. Білім беру ұйымдарында барлығымызға белгілі бастауыш сыныптың оқушылары тегін тамақпен қамтылған. Тегін тамақ ол қай уақытта тегін тамақ ішет? Ол жаңағы сабақтардың арасында үлкен үзілістерде тегін тамақ ішу керек. Ал үлкен үзілістердің өзінің талаптары бар, санитарлық талаптары бар. Санитарлық талаптардың өзі тектен текке белгіленген нәрсе емес ол. Ол жаңағы балалардың тынығуына, серігуіне, тамақтануына, сабақтардың арасында жаңағы серігуіне арналған уақыт. Сол уақытта 10 минуттық, 15 минуттық жаңағы үзілістерді 5 минутқа дейін қысқартып қойған. Нәтижесінде бала не серігіп те үлгере алмайды, жаңағы кішкентай балалар не мемлекеттен берілген кепілдендірілген тамақты да ішіп үлгере алмайды, ыстық тамақты да. Сондықтан бұл үзілістің тым қысқа екенін біздер анықтап, соны өзгертіп, сабақ кестесін өзгертіп. Жалпы мектептің өзінің ережесі болмай ма? Бұл ережеде қалай көрсетілген екен? Ережеде енді ол өздерінің жарғысы, ішкі жарғысы бар. Енді жарғысының ішінде ол жаңағы үзілістің уақыты көрсетілмейді. Ол жаңа санитарлық талаптармен бекітілген. Соған қайшы жасап тұр бұлар. Содан сөйтіп келген кезде біздер енді бір қарағанда әрине ол оқушылар, балалар жасөспірімдер өздерінің құқығын бұзып жатқанда сезбеуі мүмкін, ата-аналар да білмеуі мүмкін. Жалпы көп жағдайда адам баласы өзінің құқықтарын білмейді. Мектеп әкімшілігі де байқамай қалуы мүмкін. Уақытында ішіп жатыр, тамақ келіп жатыр деп осындай бағытта. Олай да ойлауы мүмкін, иә. Енді бұл жерде мектеп әкімшілігінің айтатыны жаңа бала саны көп болуына байланысты біз сабақ ұзарып кетеді деп түсіндіріп жатыр. Әрине ол проблема бар шығар, бірақ енді түптеп келген кезде ол баланың құқығына кері әсер етпеу керек қой. Сол сондықтан біз осылай құқықтарын қорғадық. Қазір кезде мен білем, балалар уақытылы тамақтарын ішіп тамақтанып жүр. Яғни бюджеттен бөлініп жатқан ақша ол мақсатына дейін жету керек, өскелең ұрпаққа жаңағы өсіп жетілуіне толықтай қамту үшін белгіленген ыстық тамақ. Сол бала ол тамақтану керек, серігу керек, демалу керек деген сияқты. Соның тамақтың сапасына қатысты уәж айтатындар жоқ па? Көптеген мектептерде осы жаңағы мердігерлер деп айтамыз ғой, енді мемлекеттік сатып алу заңы бойынша тендермен ұтып алғандар тамақтың сапасына мән бермейді, дайындадық па, дайындықтықтық дейді. Соның нәтижесінде көбіне шығындар болып жатады, балалардың тәбеттерін тартпайтын тамақтар даярланады деген секілді. Бұған қатысты мындай мәселелер туындаған жоқ па? Ондай мәселелер туындап жатқан жоқ. Мен күні кеше осы мектептерге барып, осы бір мектепте ата-аналар жиналысында ата-аналармен кездесу жасадым. Сол кезде бір ата-ана, бір мұғалім айтып жатыр. Енді ойын баласы кейбір үйлер тамаққа бармауы да мүмкін. Ақша беріп жібереді, жаңағы қасындағы дүкеннен сатып алады. Сондай жағдайда бір мұғалімдер айтып жатыр. Тамақтар қазіргі кезде өте құнарлы, өте сапалы тамақтар беріліп жатыр. Талапқа сай дейсіз. Талапқа сай. Дәмді тағамдар дайындалып жатыр. Бірақ балаларыңызға жаңа ақшаны бермеңіздер. Мемлекеттен бөлінген жаңа тамақты. Тегін тамақты ішсін уақытында дейсіз. Айтып жатыр. Сондықтан соған қарағанда жаңағы тамақтың сапасы өте жоғары деген сөз. Бірақ бізге бірде-бір уәж айтып жаңа арызданып келген ондай тамақтың сапасына арыздану фактілер болған емес. Енді көп өзіңіз білесіз ғой, облысымызда да кездесіп жатыр осы білім беру саласында артық төленген мұғалімдерге төлемақы деген секілді мәселелер. Енді сіздің Қаратөбе ауданында мемлекеттік бюджетке қайтарған қаражаттар болды ма жалпы? Осындай мәселелер, деректер тіркелді ме? Ондай дерек бізде бірін тіркелді. Біздер жергілікті атқарушы органдардың ішкі еңбек нарығын қорғауға және жұмыспен қамтуға жәрдемдесуге бағытталған заңнамалардың жаңа тексердік сақталуын. Жұмыспен қамту орталығы деген қазіргі мансап орталығы деп аталады. Соған мемлекетпен жасалған жобалары бар. Әлеуметтік жұмыс орындары, алғашқы жұмыс орын деген. Яғни алғашқы жұмыс орын деген сөз ол университетті жаңа бітіріп келген жас маман жұмысқа кіргісі келеді. Көп жағдайда оны жұмыс берушілер көп жағдайда ала бермейді. Неге? Себебі оның жұмыс тәжірибесі жоқ деп ала бермейді. Сол кезде жұмыспен қамту орталығы, жаңа мансап орталығы жаңа жұмыс берушіге айтады. Сіз осы маманды жұмысқа алыңыз 2 жыл бойы. Мен сізге
сіз оған жаңа төмендетілген ақшасын төлейсіз. Сізден жұмыс берушіден шығын аз шығады. Жастар практикасы деген секілді бірақ кішкене өзгешелеу. Мәселен, жас маман 200 мың теңгенің жұмысын жасайтын болса, жұмыс беруші айтады. Мен мансап орталығы айтады жұмыс берушіге, сіз 150 мың теңге төлейсіз. Жас маман тәжірибесі жоқ, сондықтан сіз оған 150 мың теңге төлейсіз. Қалған 50 мың теңгені мен төлеймін дейді мансап орталығы айту керек. Осы субсидия. Ал осыларды бұзу арқылы артық төлем төлеп келгендер бар. Мәселен, жаңа 200 мың теңгені жұмыс беруші төлейді, үстіне тағы 50 мың теңгені мансап орталығы төлеп келген. Яғни артық төлемдер. Иә, мұғалім 200 мың теңгенің жұмысын жасап отырып, 250 мың теңге еңбегі қалған ғой. Мәселе сонда болып тұр. Осындай артық төлемді 2 жыл бойы төлеп келген, 5 жас маманға төлеп келген, 3 миллион теңгедей шығын келген. Осыны біз анықтадық. Осы қыс айларында, биыл жылдың басында осы мәселе болған болатын. Көп мамандармен жергілікті атқарушы органның облыстық басқармалармен бірігіп шешіп отырып, біз яғни осы заңсыз екенін дәлелдеп көрсетіп бердік. Қазіргі кезде ай сайынғы жаңағы айлықтарын ұстап жатыр, кейбіреулері түгелді төлеп тастады. Қазір енді 800 мың теңгедей төленіп қалды, 3 миллион теңгеден. Соны бюджетке қайтарылып жатыр, бюджетке артық төленген қаражат дейсіз. Жақсы, енді өзіңіз білесіз ғой, биыл ауылішілік жолдарын жөндеу жұмыстары жасалды Қаратөбеде, ауылдарда жасалып жатыр. Бұл енді ауыл халқы үшін маңызды мәселе, жол деген ең өзекті мәселелердің бірі ғой. Қазіргі уақытта сол жол мәселесіне қатысты жұмыстар қалай жасалды, жолдар салынып бітті ме, оған бақылау қадағалау қалай болып жатыр? Бізде енді жолдар салынған дегенде жөндеу ғой, ағымдағы жөндеу. Сондай жұмыстар өтіп жатыр. Олардың жаңағы келісім шартқа сәйкес мерзімдер келесі жылы. Сондықтан жолды салынып әлі біткен жоқ. Дегенмен осы жол салу кезінде заңды бұзған мердігерлерді анықталып отыр. Ол жаңағы жол салуға арналған топырақты белгіленбеген жерден алып жатыр. Топырақты алу үшін ол топырақ дегеніміз өзі кең таралған пайдалы қазба деп аталады. Арнайы рұқсат етілген жерлерден алу керек. Арнайы рұқсат етілген жерден арнайы рұқсат алған рұқсат беретін мекеме бар. Содан алып барып топырақты қазуға бола ма? Иә, болады. Сонда разрешениесін келісімін алғаннан кейін ғана барып топырақты алу керек. Ол экология заңнамаларды бұзған болып саналады. Келісім жоқ болса. Осындай қалдығайты және Саралжын деген ауылдарда 5 километрде жол салынып жатыр. Ауылішілік жол, қатқыл табанды жаңа асфальт төселіп жатыр. Соған 8200 тоннадай топырақ алған рұқсатсыз. Рұқсатсыз топырақ алған, соны біздер анықтадық. Мердігерді жаңағы прокуратураның ұсынуы бойынша экология департаменті әкімшілік жауапкершілікке тартты. Қазіргі кезде 2 миллион 900 мың теңгедей айыппұл салды. Бұл енді облыста әзірге бірінші жағдай. Тағы да болып жатса, енді бұл жұмысты бағыттап. Олар яғни белгіленген жерден, рұқсат етілген жерден алу керектігін білмеген бе, әлде қалай? Енді өздерінің айтуынша, сол жердегі, сол ауылдың маңынан жақын жерден, 5 километр жерден алған, сосын оны алып сараптамаға жіберген. Яғни бұл топырақты жол құрылысына пайдалануға бола ма, болмай ма деген. Сосын сараптама болады дегеннен кейін олар сол жерден алып өз бетінше қаза берген. Болады екен деп дейсіз. Қаза берген. Ал оған негізі жер қатынастар басқармасы, облыстық жер қатынастар басқармасы оған жаңағы рұқсат беру керек сол жерден кен өндіруге. Кең таралған пайдалы қазбаны өндіруге рұқсат беру керек. Ол рұқсат болмаған. Сөйтіп экологияға жаңағы. Енді жаңа айттыңыз ғой, осы жылдың қорытындысымен алдымызда тұрған міндеттер жүктеледі, өзімізге міндеттер белгіленеді деп. Енді алда тұрған міндеттерге де қысқаша тоқтала кетсеңіз. Енді күні кеше бас прокуратурада осы әлеуметтік желілерде де шығып жатты, жаңалықтарда бас прокуратурада жылдың қорытындысы болып өтті алқа мәжілісі. Енді өзімізде жақын арада болады. Ол кезде басшымыз белгілеп береді. Бас прокуратураның жаңағы Қазақстан Республикасының президентінің тапсырмаларынан туындаған міндеттер, мақсат міндеттер бізге айқындап береді. Сол кезде жаңа белгілі болады. Әрине, ол енді ең бірінші азаматтардың құқықтарын қорғау, кәсіпкерлердің құқығын қорғау, инвесторлардың құқығын қорғау, олардың жаңағы инвест жобаларының уақытылы оған сүйемелдеу жасау, сапалы жүргізілуін. Сонымен бірге
қылмыстық процесте сотта азаматтардың конституциялық құқықтарын қорғауын қамтамасыз ету біздің енді басты мақсатымыз болып қалады. Жақсы, рахмет Алмас Төрегелдіұлы, біздің студиямызға келіп осы Қаратөбе ауданының прокуратурасының жыл ішінде жасаған жұмыстары хақында толыққанды сұхбат берген үшін алғысымызды айтамыз. Біздің уақытымыз аяқталды, рахмет дейміз сізге. Құрметті көрермендер, біздің бүгінгі хабарымыз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар. We'll be right back.